Berekende, hal köpke bu rahmet başa. Silahsızsız mene var mı? Yekiret kilmetin bulundurduğun, mahabatsız mene var mı? Yeng ademe, ağadat deginde, ağayın kuska varlığınlarla dey. Bunu hazır koydun törüne, bağır deyip atalatın şakındarga, ahdektin kezegin biremiz ağayınlar. At şağılığa, adam bağırda ustamaz dey. Tabalıktan asan tau jok, ağayın anasan can jok dey ağayınlar. Ol ağayınlar, bağırlarga ahdektin kezegin berem. Koydun törüne, bağırlar, Bek Sultan, Gül Hanım, Damir, İbrahim, Mansur, Dәулен, Ақ Лейлек, және де Байрам, Алихан, Ақерке, Айда, Нұрхан, Исмаил, Кавстар, Сүлеймен, Ерасыл, Аяла, және де Хафиза деп қойдырды шақырайық. Бауырлар бар ма? Кесін ортаға билік десін жақсылап. Бауырлары! Деген тыңдайық, содан кейін той иелерінің қорытындысы деген. Алт деген тек, орда. Аға жеңге отауқыған күндерің құтты болсын, шаңырақтарың шырайлы. Үлгілі отасы болыңдар, армандарың қысықты өсін. Сіздерге осы өмірдегі екі дүниеде де бір-біріне ғашық болып, мәңгі қол ұстасып, өтіңдер біреуің ай болып, біреуің күн болып, аттарыңнан жұлдыздар ере берсін. Сіздерге шын жүректен ешкімнің бағында өспейтін, ешкімнің ұйқысына түспейтін бақыт тілеймін. Бақытты болыңыздар. Оның бірге рахмет. Асылжан жеңге, саған бүгінге келіп жеткен тойларыңыз құтты болсын. Өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Шаңырақтарыңыз биік болсын. Әрқашан үйлерінде балалардың жылаған дауысы кетпесін. Әке-шешемізді арқасы, ол кісілерге мұнда бір алғыз. Біз қандай қателік жасасақ та, ол кісілерге артық біз. Біз қанша мақтық, мысалы шағыс басып ады, соның бәрін кешіріп, көмектесуге дайын. Біз қай кезде барсақ та, достарымызда, жақын тұмамызда ешкім ішпей, тек қана ата-анамыз қиыншылықта. Сол үшін тек ата-анамызды бағалап өтейік, осы кісілерге қызмет етіңіздер тек. Осы кісілеріміз немере көр, бақытты болсын. Тек екі аяғын суға малып жүре беріңіздер, ыс суға. Сол тек артындағы бауырларыңа қорғаныш болып жүре бер. Жанды үйдің үлкен келіні болып, сіздер қалған келіндеріңіз үлгі алсын. Елге үлгі болып жүре беріңіздер. Ең бақытты отбасы деген атқа ие болыңыздар.
Üylerimizde deyip, bala sakalı olup sürüyemizde. Осы қуанышымызға келген қонақтар, сіздерге көп-көп рахмет. Алла разы болсын тек. Бақытты болыңыздар, сіздерді осындай тек тойларыңыз бітпесін. Осындай тек арқасына қандарға келісе берейік. Тағы да құтты болсын. Әумин, рахмет. Осы қуаншақты әкім болды деп осы. Микрофонның ұстасынан бөлек. Тағы тойларымыз құтты болсын. Бұл той Алла қаласа келесі тойдың басы болсын. Алла қаласа сіздер де шаңырақта келін алып келіп, әкен аларыңыз қуантыңыздар. Ал енді құрметті ағайындар, қадірлі жақсылар, бар тапқанын түсбесе түстен күйіп, дерімсің бақыты болсын деп, жанын шүберекке түйіп, тілек айтсын, қуанышты бөліссін деп, алыс жақыннан сіздерді жиып, сіздерді осы шаңырақты сыйлағандықтан шақыртуды қабылдап, төрді босатпай, осыншама уақыт ардастарының төрінде болып, бір жақсы тойдың куәсі болдыңыздар деп ойлаймыз. Қазір тойымыздың төрінде той көппен өтеді ғой. Осы қуанышты көрсетіп келген барлық ағайын туысқа алғыс ризашылығын білдіретін бүгін сіздерге керемет той қылған әкесі мен анасына ақ тілектің кезегін беремін. Бәкең мен Самал апаға бір қошемет. Қол соғып қойыңыз ағайындар. Тойлары құтты болсын. Құрметті Адақты да бүгінгі қойған кезде қан қонақтарым, барыңыздарға алтын уақытыңызды бөліп, осындай тойға қатысып, келіп жатқан, алыстан, жақыннан келіп жатқан барлық қонақтарыма көп көп рахмет айтамын. Өзімнің отбасымнан, әке шешемнің артынан, балдарымның артынан сіздерге мың да бір алғыс. Осылай тек той тойлап, жортқанда жолдарыңыз болып, осылай тек денсаулықтың арқасында тойда кездессек, енді мынау бүгін шаңырақта үлкен қуаныш. Енді мынау әкеміз бен анамыз мықтап қуанып жатыр. Немересі осында келін түсіріп, осында кеше өздері барып құдаларға осы келінді алып келіп жатыр. Енді осы ата-анамызға тек қуат берсін, денсаулық берсін, осылай арамызда тек біздердің қызығымызды көріп жүре берсін. Барыңызға да осындай қуаныш той тілеймін. Енді мына түсте үлкендерді жинап, осы батасын алып, етін ашып, осындай салт дәстүрмен өткіздік. Кешкісін мынау үлкендер көп шыдай алмай отырысқа. Сондықтан осылай жастардың басын біріктіріп жасап жатқан ниетіміз бар. Қабыл алып келгендеріңізге барыңызға рахмет. Осы тойға ат салысып жатқан, көмектесіп жатқан барлық тума туысқа, құда жекжатқа, бауырларға, құрдастарға, енді бөле жармай бәріне рахмет. Осындай тойды көтеріп, осындай жақсы дәрежеде өткізіп жатқандарыңызға барыңызға рахмет. Мынау енді құда балаға да, құдашаға да рахмет келіп жатқан елімізге еріп келіп жатқан асылзатқа. Мынау жүргізіп жатқан команда Ербол ініме, бауырыма көп көп рахмет. Алла разы болсын сіздерге. Осылай деп той тойлап жүре беріңіздер. Барлығыңызға рахмет көп көп. Той тілеймін, қуаныш тілеймін, денсаулық тілеймін. Аман есен жолдарыңыз болып, отбасыларыңызға қауышыңыздар, жол жүретіндер. Рахмет барлығыңызға. Бөлінген адам орындарыңыз құтты болсын. Құдалар осы тек екі жаққа салынып жатқан көпір ұзақ болсын, алтын көпір болсын. Осылай құдамдалы жекжат болып жүре берейік амандықта. Екі бала бақытты болсын. Құрметті де қадірлі біздің асыл қонақтарымыз, бүгін енді ақтеннің қарны жарылып, үлкен той жасап, сол тойға сіздерді шақырып, шақыруды қабыл алып, уақыттарыңызды бөліп, ұзақ жол болса да мына алыстан келіп жатыр, қуанышты бөлісіп келіп жатқаныңызға баршаңызға мың да бір алғыс айтамын. Көп көп рахмет. Тойды өте керемет, жақсы. Барлығыңыз, барлығыңыз, ешбір адам қалыс қалып жатқан жоқ. Барлығыңыз белсенді қызмет көрсетіп жатырсыздар. Барлығын
тойды көтеріп жатырсыздар. Сіздерге де осындай той жұғысты болсын. Осындай қуанышта сіздерінде отбастарыңызда аман болсын. Дендеріңіз сау болсын. Тек осы барлығымыздың басымыз тойда қауша берсін. Мына алыстан жаңа құдаларымыз, сіздердің қадамдарыңыз құтты болсын. Қадамдарыңыз тек нық болсын. Құдалығымыз мың жылдық болсын. Тек әрі қарай ағайын туыс болып, туыстай болып кетейік. Бар жақсылықты тілеймін сіздерге де. Одан кейін енді бүгін Ақдербісенді Асызат екеуі шаңырақ көтеріп жатыр. Сіздердің де тек заң мекелеріңіз құтты болсын. Дендеріңіз сау болсын. Көтеріп жатқан шаңырақтарыңыздың тек керегесі кең болсын. Терезесі тең болсын деймін. Екеуіңіздің араңыздағы тек махаббаттарыңыз мәңгілік болсын. Үбірлі-шүбірлі болыңыздар. Манадан, мана әбеттегі тойдан бастап, кешегі тойдан бастап, жақсы тілектердің барлығы осы сіздер үшін, сол тілектердің барлығы тек қалу болсын. Ал папа, мама, сіздерге де той құтты болсын, дендеріңіз сау болсын. Ортамызда тек ауырмай, сырқамай, шалқып жүре беріңіз. Барлығыңызға да көп-көп рахмет айтам тағы да. Жортқан сайын жолдарыңыз болсын. Осылай тек тойда қауыша берейік. Көп-көп рахмет. Ал ардақты ағайындар, құрметті кеш қонақтары. Бәке, апа қуаныштарыңыз тағы да құтты болсын дейміз. Қазақта жақсы сөз бар ғой. Келінің жақсы болса балаң даналыққа жетеді. Мынау асылзат жақсы келін болып, балаңызбен қол ұстасып, үбірлі-шүбірлі болып, даналыққа жетсін Алла қаласа. Бәйтеректің беделі бұтағының ұзындығымен емес, тамырының тереңдігімен, ал адамның бағы артындағы ұрпағымен артады екен. Ол бүгінгі балам балым деп, мынау төрдегі отырғандар немерем жаным деп, балам балдан тәтті, немере жаннан тәтті деп, ұрпақтарыңызбен өсіп, жайнаңыздар, ұрпақтарыңызбен мың жасаңыздар дейміз сіздерге. Осы Мұхаммед Қалиевтар әулетінде бәкеңнің отбасында аты шыққан болдар көп болсын, аты шықпаған қыздар мүлдем жоқ болсын деп бір қошемет болса оқпай. Асқа айрамыз ба? Барлығы реттеді ма? Ештеңе қалып қойған жоқ қой. Ал мен де құдаларға жақындаймын. Сөретке түсіріп аласыз ба? Жоқ, жастарын мен бірге түсіріп алайық та. Отбасымызды сөретке жіберейік. Дербіс кел. Шашама, кел ортаға. Соңғы рет бір жақсы сөретке түсіріп жібереміз. Отбасымызбен осы жаңа құдалардан баталамыз бұйырса. Қандай ойларыңыз бар?